Саламатсыңдар ма оқушылар. Бүгін сабақта физика пәнінен бір нұсқаны талдайтын боламыз. Бірінші сұрақ. Орнынан 2 метр секунд квадрат үдемен қозғалған автомобильдің 30 секунд ішінде жүрген жолын анықтаңыз дейді. Яғни бұл ұбт-дағы а деңгейінің есебі деп айтсақ болады. Себебі бір формуламен шығатын есеп S тең АТ квадрат бөлінген 2. Орнына сан мәндерін қоямыз. 2 көбейту 30'ın kvadratı bölü 2. 2 ile 2'ni kıskartamız. 30'ın kvadratı 900 metr. Tak, bu cevap. Kelesi. Adam jügü bar şananı köldün betindeki muz üstümen bir kalıptı sürüp keledi. Jügümen kosa eseptegendegi şananın massası 0,2 tonna. Al muz ben şana arasındaki ülkeliz koeffisienti 0,2 bolsa, adamın şanağa garizontal bağıtta əsir ететін küші dedi. F küşpen tartıp kele jatır. Ülkeliz küşü kozgalısı karsı. Yani bu jerde bir kalıptı kozgalıp kele jatkandıktan F pen F ülkeliz birbirine teng bolat. Ya, sakesince ülkeliz küşü bizde formulası kalır. Mu mg. Yani ülkeliz orna F'ti koysak bolat ya. 0 bütün 100'den 2. Masa 0,2 tonla kilogram baylandırsak 200 bolat ya. Көбейту G 10-ға тең. Так, қараңыздар, 2-0 мен үтірді ойша жылытсақ болады. Сонда 2 көбейту 2 4 болады. 4-ті 10-ға көбейтем 40 ньютон. Ба жауап болады. Келесі қуаты 1,5 киловатт қозғалтқыштың 10 минутта атқарған жұмысы. Так, жұмыс. Бұл қуат пен уақыттың көбейтіндісі. 1,5 киловатт деген 1500 ваттқа тең болады. 10 минут дегеніміз 600 секунд. Қараңыздар, бәрін екеуіне жауап киловаттпен берілді. Так, бізде неше нөл бар? 4 нөл бар. 4 нөл жазып алайық. Жауль. И 15-ті 6-ға көбейтем 90, иә. Киловаттқа айналдырсақ 3 нөлді қысқартамыз. Сонда 900 киловатт деген жауап шығады. Ол бізде Д жауапқа сәйкес келеді. Келесі сұрақ. Күш моменті дейді. Күш моменті бізде күш пен иіннің көбейтіндісіне тең физикалық шама, иә? Так, күш және иінге көбейтіндісі. Бұл жауап. Тербелмелі контурдағы зарядтың уақытқа тәуелді теңдеу берілген бастапқы уақыт мезеттегі зарядтың шамасы дейді. Яғни T 0-ге тең болғанда дейді. Енді қараңыздар, теңдеу берілген T-ның орнына 0-ді қоятын болсақ, Q тең болады 2 косинус. Так, мы түгел 0 болып кетеді, себебі барлық санды 0-ге көбейтсек 0 шығады. Сонда пи бөлінген 2. Так, косинус пи бөлінген 2-ді 0-ге тең, 0-ді 2 көбейтсек 0 шығады. А жауап болады. Яғни косинус пи бөлінген 2-міз бізде 0-ге тең. Келесі, идеал газдың температурасы 3 есе артса, молекулалардың орташа квадраттық жылдамдығы дейді. Яғни молекулалардың орташа квадраттық жылдамдығының формуласын жазамыз. Енді қараңыздар, жылдамдық тура пропорционал түбір астында температураға. Тура пропорционал деген температура қалай өзгерсе, жылдамдық дәл солай өзгереді. Егер температура артса, жылдамдық артады, температура азайса, жылдамдық азаяды. Енді бірақ бізде температура түбір астында тұрғандықтан V тура пропорционал түбір астында 3-ке, яғни 3 есе артады. Да жауап. Бір циклде жылу қозғалтқышының қыздырғыштан 8-4 мегажаул жылу алып, тоңазытқышқа 5-8 мегажаул жылу берді. Жылу қозғалтқышының пайдалы әрекет коэффициенті. Так, Q1 азайту Q2 бөлу Q1, иә? Так, қараңыздар, бәрінде мегажаулмен берілген, сондықтан меганы жазбай қоюға болады, бір-бірімен қысқарып кетеді. Сол үшін 8-4 азайту 5-8 бөлу 8-4 деп жаза қойсақ болады. 8'de 4 ya. Жуықтап алғанда 0,31 деген жауап шығады екен. Бұл жауап. Яғни 10-ның 6 дәрежелерін жазып қысқартудың қажеті жоқ. ОБТ-да біз уақытты тиімді пайдалануымыз керек. Нүктелік екі заряд суреттегідей орналасқан. А нүктесіндегі екінші теріс зарядтың өріс кернеулігінің бағыты. Бізде қараңыздар, плюс зарядта кернеуліктің бағыты
өзінен кері қарайды, минус заряд деп кернеуліктің бағыты өзіне қарайды. Яғни екінші нүктенің А нүктесіндегі екінші зарядтың А нүктесіндегі кернеуілік бұл өзіне қарай бағытталады. Минус заряд болғандықтан. Сонда дұрыс жауап С болады. R1, 2 ом, R2, 3 ом резисторлар тізбекте жалғанған, тізбек арқылы 2 ампер ток өтеді. Екінші резистордағы кернеу. Так, екі резистор бір-біріне тізбекте жалғанған. Тізбек арқылы 2 ампер ток өтеді дейді. Тізбекте жалғанғанда бүкіл өткізгіштің бойынан өтетін ток өздері тең болады. Яғни I1 тең болады I2. Бізден екінші резисторда кернеу сұрап тұр. Яғни U2 сәйкесінше тең болады I2 көбейту R2. Еще мына бізде тең I-ға тең. Сонда 2 көбейту 3 6 ом. А, то есть 6 вольт. 6 вольт да жауап болады. Келесі тапсырма. Жартылай өткізгіштер үшін дұрыс тұжырымдар дейді. Біріншісі, жартылай өткізгіштердің температурасы артқанда заряд тасымалдайтын бөлшектер саны артады. Ол дұрыс тұжырым. Жартылай өткізгіштердің өткізгіштігі жарықтандыруға тәуелді. Ол да дұрыс тұжырым. Жартылай өткізгіштерден бір бағытта ток өткізетін құралдар жасауға болады. Жартылай өткізгіш диодтар арқылы. Ол да дұрыс. Яғни үшеуі де дұрыс болды бұл жерде. Үшеуі де дұрыс болса, бұл бізде так С жауап болады. Жарық вакуумнан абсолют сыну көрсеткішті 1:6-ға тең мөлдір ортаға өткенде таралу жылдамдығы қалай өзгереді дейді. Жылдамдық бұл жарықтың жылдамдығының сыну көрсеткішке қатынасы. Бізде ең жоғары жылдамдық бұл вакуумда. Басқа ортаға өткенде оның жылдамдығы азаяды. Жылдамдығы қалай азаяды? Мына сыну көрсеткішіне тәуелді азаяды. Сыну көрсеткішті 1:6-ға тең болса, жылдамдық 1:6 есе кемиді. Балықшы қалқыманың су толқынында 5 секунд ішінде 10 тербеліс жасағанын байқады. Толқынның көштес екі өркешінің арақашықтығы 14 дециметр болса таралу жылдамдығы. Толқынның таралу жылдамдығының формуласы толқын ұзындығының толқынның таралу периодына қатынасы. Период бұл тербеліс санының, тербеліс уақытының тербеліс санына қатынасы. Так, сонда 5 бөлу 10 0,5 секунд. Так, 14 дециметр деген 1:4 метр болады. Бөлеміз 0,5. 14-ті 5-ке бөлсек 2,8 метр бөлінген секунд. С жауап болады. Келесі. Сабын көпіршігінің немесе жерге төгілген жанармай пленкасының түрлі түсті болып көрінуін түсіндіретін құбылыс дейді. Ол интерференция. С жауап. Массасы екі есе артатында жылдамдықпен қозғалған электронның кинетикалық энергиясы дейді. Кинетикалық энергияны анықтауымыз керек. Бұл релятивистік кинетикалық энергия. Кинетикалық энергияның формуласы m0 c квадрат жақшаң ішінде m бөлінген m0 азайту 1. Яғни релятивистік кинетикалық энергияның формуласы бізде осылай жазсақ болады. Ол механикадағы кинетикалық энергияның формуласы екі айырмашылығы бар. Так, энергия кинетикалық тең болады 9,1 көбейту 10-ның минус 31 дәрежесі көбейту 3 көбейту 10-ның 8 дәрежесінің квадраты. Так, массасы екі есе артатындай дейді. Яғни m бізде 2m0-ге тең. Яғни 2m0 бөлу m0 азайту 1. Қысқарады, 2-ден 1-ді азайтамыз 1 болады. Так. 9,1'den 1'di. 3'ün kvadratı 9 olup. 9'a kubitsek. 81'de 9. Bak derece. 16 derece kvadratta. 31'den 16'ını azaltsak 10'nın minus 15 derecesi joule. Bırak cevap bizde bari mega elektron volt ben verilgen. Mega elektron volt kaynaldırışın 1:6 kubitu 10'nın minus 19 derecesine bölüyoruz.
Так, жуктап 51'de 1 деп жазсақ болады екен. Даже 2 болады екен. Не, я жақсы. 51'de 1 көбейту 10'ның 4 derecesi elektron volt. Mega elektron voltka aynalır için derece 6 bulur. Gerek. Derece 6 bulur için ötürü 2 sanı 0511 kubitu 10'nun 6 derecesi elektron volt. Demesi 0511 10'nun 6 derecesi mega elektron volt. Bu cevap. Wolfram katotlu tokun uzunluğu 100 nanometre söylemeyi zarftandırılığa zarflandırganda fotoelektronlardan ışıp çıkadı. Sibekte tok tuğdurma için kajetti tejeviş kerneu deydi. Tak, fotoefekt için Einstein'in formülasını yazamız. H'sı bölüngen lambda tim bulat. H'ı plus EU deyip sözeyken. Bizde kay fizikal şama var. Barlığı var ekene. Yani tek kana U'da anıttağımız gerek. Karanızlar birinci A şığı azay tolu bütet. Sonra E U teğen bulat. H'sı bölüngen lambda. Azay tolu A şığı. Yine elektron zariyatı bölü bulu bütet. Sonra U teğen bulat. H'sı bölüngen lambda. Azay tolu A şığı. Bölüngen E. Oruna koyalımız. Tak 6 63 köbөйтү 10'nun minus 34 derecesi. Tak S degenimiz 3 köbөйтү 10'nun 8 derecesi. 100 nanometre. Demesi 100 köbөйтү 10'nun minus 9 derecesi. Azaytuu şığуу жумусу 7,2 köbөйтү 10'nun minus 19 derecesine teңе. Tak 1'de 6 köbөйтү 10'nun minus 19 derecesi. Teng bolat. Karanızdır. Birinci derece men jumşasak ya. 2 0 men derece minus 7 kılsak bol adı. Minus 7 jogarga plus 7 bol bolsa. Plus 7'n 8'ge kosam 15. 34'ten 15 azaytam 19. Bükül derece kıskardı. Derece minus 19 kaldı. Ne kadar yazı koyayım? Minus 19 kaldı. Yani karanızdır. Minus 19, mına jerde minus 19 jakşan sırtına çıkarıp, mına minus 19 ben kıskarsak bol adı. Bunda 6-63'e kubitemiz. 6, 63, kubitu 3, azaytu 7 bütün ondan 2. Tak, onu bölüyemiz. 1 bütün ondan 6'a. 7 bütün ondan 9. Juhtap, 7 bütün ondan 9. Volt deyip jatsak. Bolat. Kısa cevap. Kelesi, alümini yadroların nitronmen atıklağında natri yadrosu payda bolat reakciya deydi. Tak, 27'de 13. Alüminyum plus nitron ne? Payda boldu 24'te 11 natri e plus tak 13'ke 0'ı kossak 13 13'ten 11'de azaltsak 2 bolat. Yedin atom sanı 27'ye 1'ı kossak 28 24'ten 28'den 24'te azaltsak 4. 4'te 2 bu bizde geli atom ya. Tak şimdi olsun cevapın 8'sin direkt. Birincisi bulmaydı. İkincisi bulat. Üçüncüsü de bulmaydı. Törtüncüsü de bulmaydı. Yani bu cevap. Radyosu 10 santimetre kuğu silindirdin tabanlarının center arkalı ütetin oske katısı inerse momenti 0 bütün mıngdan 2 kilogram metre kvadrat bolsa massasını anıtlamız gerekiyor. Kuğu silindir için inerse momentin formülası mr kvadrat. Tak, massanı anıttaydım bolsak. I bölüngen R kvadrat. I degenimiz, lan, kıskartıp kalay jazı oldu. 2 köbütü 10'nun minus 3 derecesi deyip jazsak boladı. R kvadrat. 0,1. Kvadrat tasak 0 bütün 100'den 1. 0 bütün 100'den 1 degen 10'nun minus 2 derecesi. Kıskartsak minus 1 derece kalır. Sonda 2 köbütü 10'nun minus 1 derecesi. Nemesi 0 bütün 10'dan 2 kilogram. Cevap bari gram ben belirgen. Gram kaynaldı şu mınga kuvvetimiz 200 gram bulat. Sı cevap. Kelesi. İkilsiz kozgalatın porşimen jabılgan silindir içinde iki atın ideal gazı kızdırganda 500 joule jumıs atkarılgan
Газга берилген жылуу мөлчөрү дейт. Так. Жылуу мөлчөрү бул жумуш пен ишке энергиянын кошумчасына тең, э? Жумуш берилген. Эгер эки атомду болсо, ишке энергия жумуш бизде неге тең болот? Ню Р дельта Т деп алсак болот. Ал ишке энергиянын өзгерсин 5 бөлүнгөн 2 ню Р дельта Т деп алсак болот, э? Эми караңыз, мына ню Р дельта Т'нын ордуна мен ню Р дельта Т бул А тең. Сонда ишке энергия өзгерсе 5ти 2 бөлөм 2,5 А деп жазсак болот, э? 2,5 көбөйтүү 500. Так, 1250 джоуль. Энди жумушта жылуу мөлчөрүн аныктоо керек болса, 500 плюс 1250 бул бизде 1750 джоульге тең. А жооп? Так, өтө узун жеңишке өткөзүү сындар аркылуу багыт тары сүрөттө көрсөтүлгөндөй турактык ток жүргүзгөн болсо өткүзгүчтөрдүн жазыктыгында 1 2 3 нүктөлөр көрсөтүлгөн 1 нүктө 2 жана 3 нүктөлөрдүн ортосунда орналашкан ошол жагдайда байкалатын кубулуштар үчүн дурус тыжырым дейт. 2 өткүзгүчтүн тогу өтүп жатыр, э? Токтордун багытына карап турсак, алар карама каршы. Эгер токтор бир бирине карама каршы багытта өтөтүн болсо, өткүзгүчтөрдүн бирин бири тебейт. Б жооп. Так, пайдалы аракет коэффициенти 95% болатын трансформатордун биринчи реттик урамасындагы ток күчү менен керилүү сайкесинче 0,5 ампер 220 вольт. Экинчи реттик урамасында ток күчү 11 ампер болгондо керилүүнү аныктоо керек. Трансформатор үчүн пайдалы аракет коэффициенти А2 У2 А1 бөлүнгөн У1. Бул кубат, пайдалы кубат деп. Энди биз ошол жерде У2-ны аныктоо керек. У2 тең болот. Это А1 У1 бөлөмүз А2-ге. Это тең болот. А У2 тең болот. Это 95% 0,95 деп алсак болот, э? 0,95 көбөйтүү А1 0,5 көбөйтүү 220 так бөлөмүз 11-ге. Кыскарат 20 болот, э? 20 0,5-ке көбөйтсек 10 болот. 10-ду 9 0,95-ке көбөйтсек 9,5 вольтка тең болот. Д жооп. Яғни көп эсептерде біз калькуляторды колдонуунун кажети жок. Ну почти 80-90% эсепте осылай оп-оңай кыскартуу аркылуу орундасак болот. Яғни уақытты үнемдүү пайдаланабыз, э? Так, окуучу мектеп зертханасында өткүзгүчтөрдү ар түрдүү әдіс менен жалгап эксперимент жасады. Эксперимент барысында бирөөнүн кедергиси экинчисинен 2 эсе артык. R1 2 R2 болсун. Артык резисторлар тизбекте жана параллель жалгап аркылуу кыздыруу элементин кураштырып энергиянын түрлөрүн зерттеди. Соңгу экспериментте ал эки резисторду сүрөттөгүдөй кылды, яны параллель кылды, э? Калориметрдеги 3 литр сууга салып кернөө 120 вольт ток турактуу ток көзүнө тыктаганда амперметр 6 амперди көрсөттү. Тизбектин жалпы кедергисин аныктоо керек, э? Жалпы кедерги R жалпы бул кернөөдүн ток күчүнө катнашы. 120 вольт так 6 ампер 20 10. А жооп болот 20 10. Экинчиси, окуучу колдонгон эки резистордун кедергисинин үлкөнүнүн мааны дейт. Яны экөө караңыздар бир бирине параллель жалгаптыр. Онда R бизде тең болот. R1 көбөйтүү R2 и R1 плюс R2. И R1 бизде 2 R2-ге тең. Яны R1-дин ордуна 2 R2-ни койсок болот, э? 2 R2 көбөйтүү R2 и R2 R2 плюс R2. Бул бизде 2 R2-нин квадраты бөлүү 3 R2. R2 менен квадрат кыскарат. Энди R2-ни табатын болсок 3 R бөлүнгөн 2. R2 осуган тең. Так, 3 көбөйтүү 20
Erdi biz mana antat 20'ga teng boldu, bölüngen 2. Qısqarat 30 10. Bu R2 30 10 ya. Bu kişkentay bu. Ülkeni R1. Ülkeni daş bize 60 10. O zaman kedirgisi az rezistor arkalı ötetin tok kuşu deydi. Tak tok kuşu bizde kernevden kedirge katnası koya. Kedirgisi az bizde R2 koya. Tak karanza bu iki birbirine paralel jalgangandıktan kernev barlık jagdayda da bir deydi ol. Sebep paralel jalgangında kernevler birbirine teng boladı koya. Sonra 120 bölemiz 30 teng 4 amper. Yani R1 bolsun, R2 bolsun. Экинчиси аркылуу 4 ампер ток өтөт деген сөз. Эки резистордун кубаттарынын катнашы дейт. Бир бөлүнгөн В2. Караңыздар, кубаттарынын катнашы биз буларды кернеу аркылуу жазсак бизге ыңгайлуу болду, себеби экөөнүн да кернеу бизде бирдей го. Так, бизде P тең IU, немесе I тең UR, сонда кубат тең болот U квадрат бөлүнгөн R болот, я? Яғни P1-нин орнуна U квадрат бөлүнгөн R1, P2-нин орнуна U квадрат бөлүнгөн R2 деп жазсак болду. U квадрат деп U квадрат кыскарат, сонда R2 бөлү R1. Яғни жалғасын жазайык. R2 бізде. R2 30'a teng boldu ya. R1 60'a teng boldu. 2'den 1. Ikiden bir nemese naоборот жазсак 2 болот э. Эки эсе үлкен кубат. Келесин ток көзүнө кошулгандан кийин көрүнбөй калган сыяктуу. Ток көзүнө кошулгандан кийин 7 мүнөт өткөн соң калориметр ичиндеги суу температурасынын өзгөрүшү дейт. Энди караңыздар. Жылуу мөлчөрлөрүн өз ара теңестиребиз. Q1 тең болот Cm delta T. Осы delta T'ны анықтауымыз керек. Q2 тең болот. Так, 2 резисторду өз ара тизбекте параллель жалганганда улардын жалпы кедергисин биз анықтадык, я? Джоулин саны. Джоулин саны. I квадрат RT. R деген бул жерде жалпы кедерги, э. Экөөнүн теңестири дельта Т'ны анықтайтын болсак, I квадрат RT бөлөмүз CM. Дельта Т тең болот I квадрат 6'нын квадраты жалпы R 20 Ом көбөйтү 7 мүнөт дегенimiz 420 секунд боло ма? С 420 3 килограмм. Мен караңыздар, ОБТ-да тыгыздыкпен чыгарып отуруунун кажети жок. Именно суу нече литр сонча килограмм болот. Так, мына 4200 э. 10 мен 10 кыскарат, 420, 420 кыскарат. Мында 6'нын квадраты 36, 36'ны 2 көбөйтүп 3'ке бөлөтүн болсак 72'ни 3'ке бөлсөк 24 болот, э. Тек суу нече литр сонча килограмм. Оган басты катырып, оган тағы бір формула жазып отырудың қажеті жоқ. Келесі, мотоциклші жолдың жартысын 90 км сағат жылдамдықпен, қалған жолды 60 км сағат жылдамдықпен жүрді. Барлық жолдағы орташа жылдамдық дейді. S1 мен S2 бір-біріне тең ғой. Ол кезде бұл орташа тең болады. 2 V1 V2 V1 плюс V2. 2 көбейту
90 көбейту 60. Так, экөөн косо коюп 150 болот, э. 1-0 мен 1-0 кыскарат, 15 мен 60 кыскарат, 4 болот. Так. 9 4'üm 36, 2 көбейтим 72. 72 километр сағат. Онда жауап бізде бар, я. 72 километр сағат, сосын бізде 20 метр секундқа тең болады, я. 20 метр секунд. Келесі. Ағашынан үзілген алманы жерге құлататын күш. Ауырлық күші, жерін тарту күші, гравитациялық күш. Дифракциялық тордың периодын анықтауға болатын өрнек. А мен бұл саңылаудың ені дейді. Да ғой, я. Бұл А мен бұның плюс қосындысына тең. Онда жауап бар. Және бізде D sinüs alfa, D sinüs fi тең K lambda da ғой. Ол бізде D жауапқа сәйкес келеді. Екі жауап. İzohorluk kızdırı kezinde ideal gazga 500 joule jılu mölçeri berildi. Gazdın atkarılgan jumıs pen içki energiyasının özgerisini anıktamız kerek. İzohorluk proses, yani bizde V konstanta. İzohorluk proses kezinde jumıs 0'ge teng, içki energiyanın özgerisi jılu mölçerine teng. Sonda A teng 0, E jawab. Delta U teng 500, A jawab. Dene şaşırtkıç linzanın bas optikalık осының бойында бас фокус пен екі еселенген фокус арасында орналасқан болса кескін дейді. Так, шашыратқыш линзада бізде тек қана бір жағдай кездеседі, бір ғана кескін ала аламыз. Жалған кескін, тура кескін, кішірейтілген кескін. Ол қай жерде тұрса да біз дәл осындай кескін аламыз. Бір фокуста тұра ма, екі фокуста тұра ма, или 10 фокуста тұра ма, барлығында тек қана бір жағдай тура кішірейтілген жалған. Шашыратқыш линзада берілсе именно. Көлемі 50 литр баллонның ішіндегі температура 47 градус оттегінің қысымы 41'de 55 мегапаскаль баллонның ішіндегі оттегінің массасы дейді. Ну, вроде Менделеев клапейрон теңдеуі ПВ. Масса бөлінген мольдік масса көбейту РТ. Так, масса тең болады ПВ М бөлінген РТ. Так, 41'de 55 көбейту мега 10'ның 6 дәрежесі 50 литр 50 көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі метр кубқа айналдырамыз литрді. Так, мольдік масса 32 көбейту 10'ның минус 3 дәрежесі. Так, сосын R831 универсал газ тұрақтысы. Так, температура 47, иә? 273 плюс Т. Так. 320. 320. Так, қараңыздар, 6 дәреже мен дәрежені қысқартсақ болады, иә? 0 мен 0 қысқартайық. 32 мен 32 қысқартайық. Сонда бізде так, мына тағы қысқарады сияқты, иә? 2 5-ке қысқарады. Сонда 5 бесім 25 килограмм. Ну, бізде барлығы килограммен берілген, сол үшін бір жауап болады бұл жерде. Екі резистордағы ток күшінің кернеуге тәуелділік графигі берілген. Оларды тізбекте жалғап, тұрақты ток көзіне қосқан кезде резисторларда бірдей уақытта бөлінетін жылу мөлшерінің қатынасын анықтауымыз керек. Жылу мөлшерінің формуласы қалай еді? Бізде қараңыздар, тізбекте жалғанған деп тұр. Тізбекте жалғанда ток күші тең I квадрат RT. I1, R1, иә? Q2 тең I2 квадрат R2 T болсын, иә? Так, R1 бізде неге тең? U1 бөлінген I1. Ну, міне. Любой бірін алсақ болады, иә? Так, 4 бөлінген 4. 1, 10. R2. U2 бөлінген I2. U2 міне, любой бірін алсақ болады. А, жоқ. Міне, былай алайық, иә? 8 вольт болғанда ток күші 4. Так, бізде миллиампермен берілді ғой, иә? Так. Значит, 8
8'de 2 тең болды. Миллиампер болса минус 3 дәреже. Қысқарақ бұл 4 кило 4000 болады. Минус 3 жоғарға плюс 3 болады 4000 болады. 4010. Ал мына жерде бізде сәл басқаша болады. Онда 1010 болады. Так, 10'ның минус 3 дәрежесі. Қысқарады. Онда 1000. 10. Ал i1 мен i2 бір-біріне тең. Себебі бір-біріне тізбектей жалғанған. Енді Q1-дің Q2-ге қатынасы i1 квадрат r1 t i2 квадрат r2 t Так. Бірдей уақытта деп тұр, значит, t1 2 t bir-birine teng. i1 men i2 teng qisqarat. r1 1000. r2 4000. Bär qisqarat 4'ten 1 nemese 0.25. Aba. 2 javob. Kelesi. Grafikte iyonlanma prosesi kezinde gazın voltamperlik sifatlaması berilgen. Grafikke qatısı dürüst tujurumdar deydi. AB bölügündeki gaz kedergisi tұрақты deydi. Kedergi tұрақты emes. AO bölügündeki tәуелді gaz razryadı tok kuşunun kirlenuge tәуелділігі. Bu dұрыс. AB bölügünde kanығу тогы tok kuşu kirlenuge tәуелсіз. Ya AB bölügünde tәуелсіз. Bu da dұрыс. Yani BS bölügünde tәуелсіз gaz razryadı deydi. BS bölügünde tәуелсіз gaz razryadı. Sonda Так, қай жауапқа сәйкес келеді? Бір жоқ, иә, қалған барлығы бар. Ол бізде Е жауапқа сәйкес келеді екен. Суреттегі тербелістегі дене координатасының уақытқа тәуелді графигі көрсетілген тербелістің жиілігі мен периоды. Так, период тербеліс сан уақыттың тербеліс санына қатынасы міне. Бір тербеліс жасауға неше уақыт кетті соны қарайық. Мына 0,5 болса, Ya. Значит, 0,1. Ал мынау 0,2. Уақыт 0,2. Тербеліс 1. 0,2 секунд. Жиілік тербеліске кері шама 1 бөлінген период. 1 бөлінген 0,2. Бұл 5 герц. 0,2 секунд 5 герц. Тоже АБ болады екен. Энергиясы 4,13 вольт. Кернеумен үдетілген электронның энергиясына тең фотонның толқын ұзындығы. Тоже ме? Фотоэффект үшін Эйнштейн формуласын жазамыз. Не бірақ шығу жұмыс берілмеген, яғни ол нөлге тең. Ол қалай HC бөлінген лямбда тең EU болсын, не? Яғни лямбда тең HC бөлінген EU. 6,63 көбейту 10'ның минус 34 дәрежесі. 3 көбейту 10'ның 8 дәрежесі. Е дегеніміз 1,6 көбейту 10'ның минус 19 дәрежесі. У 4,13. Так, дәрежемен жұмыс жасаймыз. Минус 19, жоғарғы плюс 19. 19'а 8'ді қосамыз. 27, 27'ден 37'ні 34'ті азайтсақ, минус 7 дәрежесі. Оның минус 7 дәрежесі метр. Енді қалған калькулятормен есептейміз. Так, 6,63 көбейту 3 бөлу 1,6. Так, бөлу 4,13. Жуықтап 3. 3 көбейту 10 минус 7 дәрежесі метр. Жауаппен сәйкестендірейік. Нанометрге айналдыру үшін дәреже 9 болу керек. Онда біз 300 көбейту 10 минус 9 дәрежесі метр деп жазсақ болады. Бұл 300 нанометр. Онда жауап бар екен. Микрометр минус 6 болу керек. Өтір мына жерде тұр, бір саңыз жылыштаңыз. Е? Сонда 0,3 көбейту 10'ның минус 6 дәрежесі метр. 0,3 микрометр. Бұл жауап. Және 3 көбейту 10'ның минус 7 дәрежесі. Соңғы EF жауап. Е? Так, бұл бізде 35-ші сұрақ. Соңғы сұрақ. Е? Енді осыларды
Test Center saytına kirип текшерип карайк. Кай жерде ката кетти немесе. Так, биринчи сурак бизде кай жооп болду? 900 метр болду. Экинчиси 40 ньютон болду. Үчүнчүсү 900 киложоул болду. Үчтүн эңги көбөйтүнчүсү. Так, 0 болду. Үч эсе артат, э? Так, 0,31 болду. Экинчи сурак жооп. Так. 6 volt болду. Так, жарты өткүзгүч 3 болду, э? 1,6 эсе кемиди. 2,8. Интерференция. 0,511. Так. 15,7,9 болду, э? Тексерип карайык. 15,7,9. 16. Bir cevap oldu ya. Geli. 200 gram. 1750. Bir tablet. 9,5. Tak, cevap kilerisi 20 oldu ya. Ülkenin 60. Аз аркылуу өтөт 4 2 эсе. Так, 24 градус. 9, жок 72 болду, сосун 20. Ауырлык, тартылыш, гравитациялык. Б мен F жооп болду. Так, А мен E жооп болду. Так, туура кичирейтилген жалган. 25 килограмм. 0,25 4'ten 1. Так, E жооп болду. 0,5 Так, 300 0,3. Так, тестилөөдө аяктал. Bizden işe 10 Tak, fizika pәнінен 45'ten 45. Yani barlığı dursa. Ya. O şeyden screen jasap cevabını karar alsanız da bulat. Ya, bugünkü sabah kosumen ayakta aldı. Barlığı esep çıktı. Sağ olun der.